Сәлем достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Насихат және анам. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Достар, бүгін біз Насихаттың қалаған бір видеосын көретін боламыз. Көп жасарлықтардың өзі қайсы видеоны қалайды, соны көретін боламыз. Ал Насихат, кеттік, қандай видео көреміз? Мен Уэнзи деген видеоны көргім келіп тұр. Анау бір қол бар ғой, бүйтіп өзі жүреді ғой, былай былай. Ой, сол видеоны көреміз дейді Насихат. Ал ендеше бірге көрейік, кеттік. Сәлем достар, бізде бүгін новый видео. Біз осы составпен қонаққа бара жатырмыз. Яғни Көзайымның туған күніне барамыз. Туған күнге барамыз. Иә, қонаққа. Дауысқайдың анда кішкене шығар. Қызық туған күн болады. Иә, бұл достар типа влог сияқты, енді туған күн туралы қазір қонаққа барамыз. Тура келіп тұрды ғой, иә. Қашан болады ғой? Көзайым деген туысқандары бар ғой. Олар да влог түсіреді ғой. Міне Көзайым мына жерге көрсетті ғой. Сол қыздың туған күніне барайын деп жатыр. Мамасы бар. Қонаққа таза машинамен барайық деп жүгіріп жатыр. Көзаттар ішінде отыр. Ішінде отыр дейді. Мамалары бәрі ішінде отыр ғой. Машина от алып тұр, қар жанып тұр, кондер қосылып тұр. Көзаттар ішінде отыр, машина жуылып жатыр. Қазір тап-таза машинамен барайық қонаққа деп қойын. Кір-кір машинамен. Көрінбей қалды машиналар. Иә. Қазір ішінен көреміз, отырма отыр. Ол несі отыр? Ішінде отыр. Мамасы, қыздары бәрі ішінде отыр. Тап-таза болып кетті ғой. Иә, машиналар тап-таза болып кетті. Тап-таза болып. Оказывается, жуып бітемін дегенше Көзаттар ішінде отырды. Әлі жуып жатыр ғой. Иә. Дөңгелегіне дейін жуып беріп жатыр ғой. Молодец бала екен, иә? Иә. Ал келдік арналар. Менің папамдар да кетті, кетті адам. О, туған күнге келе жатыр. Бәрі келіп тұр. Бәрі қолында телефон дейсіз ғой. Бұлар отбасымен блогер болып кеткен ғой. Ең бірінші Гүлзат ханым мен Ерлан екеуі бастаған. Негізі жастары бізден кішкентай ғой, бірақ енді Гүлзат ханым деп айтқан әдемі жақсы естілетін шығар, иә? Иә. Абысыны, қайын сіңлісі, қайын інісі, өзінің інісі бәрі блогер болып кеткен ғой. Не пісіріп жатыр? Самса екен ғой, иә? Иә. Қандай күшті, аппетитный. Мен де жегім келіп жатыр. Иә. Туған күнге дайындық күшті кетіп жатыр, в общем, самса. Самса пісіріп жатыр. Тағы да мына жақта бір нәрсе пісіріп жатыр ғой, пельмен ба? Күшті, күшті. Жұмыртқа жағасыздар, иә? С чем? С асқабақом? Еттен ба? Гүл, сен не жасап отырсың? Икра. Осында жеп едік қой. Қызыл, қара икраны салайын деп жатыр. Білмеймін, мен сол икраны негізі мақтайды ғой күшті деп, бірақ мен жей алмаймын. Мен де жей алмаймын. Мына қызылын ұнайтын олар. Әдемі болып көрініп тұрады. Иә. Сондай азын Мына креслолары күшті екен. Иә. Мәссаған. Ой, анау кім еді? Бүйтіп еді ғой деп ойлап. Жасминге күшті келді ғой анау. Бәріміз көрермен отыр. Қыздар шашын кигізіп қойды ғой Айхан. Алинұр ма аты? Алинұр ғой деймін. Жасминнің образы тура келеді екен, иә? Иә. Оны басыңа қоймайсың ғой. Иығына қояды или басына қояды. Екеу екен ғой, иә? Үшеу екен ғой. Төртеу. Төртеу екен ғой. Төрт қол бар екен ғой. Мәссаған. Мотоциклға мінгізіп отыр Арыстанды. Бұл мәс. Мына видеоға негізі бір жыл болып кеткен. Иә? Иә. Бір жыл болып деп тұр ғой ана жерде. Арыстан уже қазір жүреді. Ана кезде жүре алмайтын кезде, кішкентай кезде. Мына жақта апасы қарап тұр. Қалып қалады екен сабақ болсаң, иә? Ұшқылап көремін, ұшқылап жүрсің қазір. Иә, жан-жағында несі жоқ. Алика ұшып тұр, Алика. Ой, рахатына, иә? Иә. Мәссаған, видеолар көріп кетті ғой. О, бесеу. Күшті көрінеді екен, ә? Иә. Мына екеуінің көйлегі бірдей, ана үшеуінікі бірдей. Күштісін ай. Дайындап қойып деді ғой. Мойыншақ жасап жатыр өздеріне. Үшеуінікі бірдей, екеуінің бірдей екен ғой. Біреуі Жасмин, біреуі Томирис, біреуі Көзайым, біреуі екеуі кім болды? Жоқ, Танымаймыз, иә? Иә. Қорқпайды екен қолынан. Өй! Қыз екен деп қалдым ғой. Мен де ғой. Тура шын шаш болып тұр ғой, иә? Иә. Жақта барлығы жиналып браслет жасап отыр. Уа, Жасмин бітіп қойды. Күшті ғой. Күшті жасапты. Уэнсдейдің браслетін жасаған қара. Ішіне араластырып, істепті домалап, мынандай тастарымен бір күшті қылып, күшті қылып істепті сол яш. Молодец, Жасмин. Мына жақта барлық қыздар істепті. О, сен де көрсетші қолыңды. Күштісі. Вау, Таминың қолындағысы. Әдемі. Әжесі. Әжесі сөйтпеді. Там билеп көрші, Тами. Істеп жатыр әлі қыздар. Қазір фотосессия жасаймыз. Ана фотосессия жасап жатыр екен. Ана зонтик неғып тұр десем, суретке түсіріп жатыр екен ғой. Паук жасап жатыр. Пауктың суретін салып жатыр. Қыздардың барлығы беттерін бояп жатыр. Кәне, Жасмин. Жасмин Әдемі болып кетті ғой. носки бояп қойыпты, иә? Иә. Мә, Бәрі қараңдаршы. Күшті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жаңа ғана 4 қыз сияқты еді ғой. Иә. 5 қыз еді, көбейіп кетті мыналар. Уэнсдейлер көбейіп кетті ғой. Қандай күшті. Танымай қаласың ғой, ана жерде кім кім екенін. Мен ау Жасминді таныттым. Жасмин, Томирис. Көзайым. Көзайым, мына қыздар подружкалары шығар. Суретке түсіп жатыр, күшті. Маша ойлап қалсам. Мә, торты да сондай шығар. Күшті болып жатыр. Томи, привет. Привет. Жасмин. Қызым. Кукла Лол мен Том кетті. Том, кукла Лол кетті. Бізде туған күнде еще ойнатып қояды андаймен ше? Иә. Дәулеттің туған күнінде. Бірақ біз үйде емес, басқа жақта болдық. Иә. Аула деймін ба, сондай не деді? Иә. Мына жақта апалар отыр. Көрермен болып. Дискотека болып жатыр. Шашлик. Вау! Шашлик жегіміз келіп кетті. Иә. Қазір мен қуырдақ жасаймын. Неше түрлі мына жерде тауықтың еті және Вау. сосын барып сиырдың және креветка. Мына неге грильге қойып пісіретін боламыз. Көзді қыздырып жіберді ғой. Барлығы бар ғой. Иә. Туған күн өте қызық болады. Туған күн мынау өтіп жатыр. Иә. Күшті өтіп жатыр дегенде лайк басыңдар. Туған күн күшті өтіп жатыр деп. Іштегі қызыққа бармаймын. Бұл қызыққа бармаймын. Қыздар жүреді. Қыздар істейді бұл, иә. Қыздар жүреді. Қыздар. Ой, енді түсінбей қалдым ғой қатты. Шашлик, шашлик, шашлик. Блин, бізде пісіргіміз келіп тұр. Иә, біз жаз бойы жедік та шашликті. Одан кейін пісірген жоқпыз, иә? Иә. Өйткені мектеп болып кетті. Иә, мектеп басталып кетті, больницада жатты. Баранина, говядина, в общем. Бәрі бар. Тауық бар, қойдыңкі бар, креветки бар. Сиырдікі бар деп бағана. Күшті, күшті. Ням-ням. Біздің де жегіміз келіп кетті, Иә. Біз де сіздерге қарап жегіміз келіп отыр. иә? Тауық. Күшті ма, Аликош? Күшті, күшті. Болды. Ал достар, біздің Уэнсдей деген туған күн бітті уже. Достар, біз туған күнді енді ғана көріп жатқан сияқты едік, бірақ тез бітіп қалды біз үшін, иә? Иә. Қызық болып жатқан еді туған күн. Қайтып кеттік енді. Шашликті ештеңе жемейді. Бітіп қалды туған күн. Бізге қызықты болды. Сіздерге де күшті болды десеңіздер, лайк аямай басып кетіңіздер. Комментарияға жазып кетіңіздер. Комментарияға келесіде қандай видео түсірейік, соны жазып кетіңіздер. Біздің реакциямыз өзімізге күшті болды. Енді сіздерге қандай болды? Мына жерде Уэнсдейлар көп болып тұр да, қыздар. Төрт, Бірдей. бесеу ғана болып еді, и потом сегіз болып кетті ғой сразу. 8 қыз болып кетті, подружкалар, туысқандар сондай шығар. Енді сөзбен жеткізе алмаймын, күшті болды, иә? Иә. Мына кішкентай қыздардың бәрін армандайды ғой, мысалға біреуі Уэнсдейді жақсы көрсе, соны жасағысы келеді, иә? Біреу кукла Лол, біреу не Маша деген кімнен, иә. сияқты. Алар дегенде туған күнді енді Уэнсдейдің образымен өткізіпті. Бізге бұл туған күні күшті ұнады. Иә? Иә. Ал достар, келесі видеода қандай қай видеосына реакция түсірейік, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Ал келесі видеода Ал келесі видеода кездескенше сау сау болыңыздар. болыңыздар.